болады. Келесі бізде осы салада коррупция бұрыннан келе жатыр. Қазіргі таңда қалай екен дейді. Ал сізге сұрақ. Бұл қазір неде ешқандай коррупция деген жоқ. Бағана адам келеді, несімен 45 минутта шешімін алады. Не істегенде әр кабинеттерде камера тұр. Коридорларда камера, бағана құжат тапсыратын жерде камера. Ол жер коррупция деген факт болуы мүмкін емес. Болмағанда. Енді көршім жалдамалы үйде тұрады дейді. Оларға төтенше жағдай және